yakında olan cihaz bozmadı mı? Hissetiyor sayar cihazını. Sonra olsa kalada da yer aldı rakamda adamı verdik diye bir sefer. Sonra önce bizim gördü, gördüğümüzde parça ile. Beni olsa otursun ve sonra arkasını koyayım. Aslanımızın aşık olsun, halkımız aman olsun. Beymişler tamam olsun, yegendiklerimiz mängi olsun. Енді бірінші келгенде осы ұжым қалай жұмыс істейді екенін мына медиа ауданын білдім ғой. Сонымен салыстырасың ғой. Ол жақта қандай адамдар, мында қандай адамдар, қалай жұмыс жасайды. Барлығына нелер округтар қандай, бірлікшілер қандай, ол жерде бір 4-5 жыл жұмыс істедім ғой. Әрине. Жер мен көктей деуге болады. Неге десеңіз, біздің осы Наурызбай ауданының адамдары қымбат өте, өте жақсы адамдары. Ол жақта қанша айтқанмен қала ғой, қаланың адамдары, олар бәрі болып толып қалғандар. Пенсионерлер, бәрі бұрын қызмет жасап қалғандар, бәрі бірінен бірі кішкене отырғысы келеді, бірінен бірі ұтар жасағысы келеді. Ал бұл жерде бәрі қарапайым, бәрі бірдей. Қалай айтасың, осындай жасасақ бәрі мақұл. Жоқ, қалай жасасақ бәрі мақұл. Халық совсем басқаша. Соны келгеннен кейін енді жақсы жұмыс жасалып жатқаны белгілі болды ғой, потому что комиссиялардың жаңағы бастықтары каждый вторник жиналады, барлық жұмыс отчеттерді жатады. Енді ең жоғы жеті районда, жеті ауданда бәрінде де қорлар бар, жаңа солар самодеятельность деген бар. Бізде Наурызбай ауданында жаңа орман болғаннан кейін, бізде болғаннан кейін содан қалалық ардагерлерге келесі айттым, сіздер енді сол жерден көмектесіңіз, сол кішкене ұйымдастырыңыздар деп. Содан давай ұйымдастырайық деп мәдениет асамбековичке айттым, өстіп ұйымдастырайық, бізде де жоқ қой. Мына ең бірінші жиналған ақжар молодцы, ақжар вообще қай уақытта да ал келесіздер ма десе 10-15 адам болып келеді. Единственный округ постоянно жиналатын. Мына әуесхан, гүлсім, полина. Ең активный округ. Содан кейін бірден біз 20-сыншы сентябрьде тек сөйлестік мәдениет тасымбетовпен. Ноябрьде әкім айтты, ой мына мұғалімдер мен ардагерлердің арасында қор ұйымдастыру керек. Сол 1,5 айдың ішінде 28 ноябрьде бірінші выступлениеміз болды мына мектепте. Киімдеріміз енді кім не қандай киім тапты, соныменен шықтық. Кереметтей кәдімгі хорымыз ән айтып шықтық. Ана алдында отырған байқаймыз ғой, қарап тұрғаны кейін ана өзіміздер айтып жатсақ та реакция какая у кого. Әкім сонда бірінші әкім болған қарап отыр, үлкен кісілер ғой. Ой, жақсы атыр айтып жатыр, Нұрлыбек бірінші рет келді ғой. Содан бәрі шапырақтап қолдарын осы ең соңында тұрды бәрі деп, ой қандай это почес, конечно. Сөйтіп бастаған мінекей арай қорымыз қазір бүкіл Алматының ішінде бірінші деуге болады. Қаншама мына иә болып жатқан жаңағы гран-прилеріміз алып жатырмыз, барлық фестивальдарға қатысып жатырмыз. Мен ойлаймын енді оның бәрі біздің халқымызға, адамдарымызға байланысты. И мына жұмыстың нәтижесі де содан. Манадан бері айтып жатыр ғой бәрі, ішінде ақша төленбейді, но зато қандай жұмыс жасалып жатыр. Бұжерге келетін адамдар бәрі адамгершілігі мол, халықпен жұмыс жасай алатын сондай кісілер ғана келеді. Мұнда кейде біреуге ой бізге келіп жұмыс жасаңыз десе, а че у вас там платят, ақша төлейміз төлемей ма? Жоқ, төлемейді. Ой қойшы, не бар онда ақша төлемейді деп.
dedi. А бизге де кафедра жумуш жасап атган адамдар бәрі патриоты, своей родины, своей земли и своего района деп айтуға болады. Бірінші рет ассаламу алейкум. Құрметті қауым. Бүгін күні бәріміз осы Ақ-Қасырға жиналғанымыз құтты болсын. Бірінші осы Роза, сізге рахмет. Осы Ақ-Қасырған жайып бізді шығарғаныңыз үшін. Сізге зор денсаулық. Екінші осы имаратты дейміз, үлкен имарат салған Молдияға, Алтынайға, Жұбайына көп көп рахмет айтамыз. Екінші аға, орнымызда да тие Чапайского оқытуды жақсы жұмыс жасап жатырмыз. Сол үшін де көп көп нәрселерді айтпайын енді, бірақ та осы бірлесіп бәріміз істеп жатырмыз. Енді бір жаңалық, мәдениет тасалайық. Біз бәріміз Қазақ Республикасында тұратынбыз. Қазақ тілі алға басу керек дейміз біз. Сол үшін біз ұлы этно мәдениет ортасында былай сөз болды. Осы бәріміз қазақ сөйлейік деп шықтық. Мұнда да ер қайтарда алдым деді. Бірақ та өз тілінде айтқанда оттау керек. Мен өзім 25-ші сессия ассамблеяда ол кассада болдым, Астанада. Сол уақытта елбасы айтқан сөздерім бар мен құлағымда. Әр ұлт өзінің тілін, өзінің дәстүрін оттау керек. Бірақ та үкімет тілін үйрену керек деп мен сөйледім. Бәріміз аман болайықшы. Бірлігіміз өспесін. Тіліміз өспесін, дәстүріміз өспесін. Денсаулығы зор болсын. Жылдардың бақыттарымен салысуға болады дейді, сондықтан сіздерде бәрімізде ойлаймын, наурыз уақыттарымыз өтті, жаз күндеріміз өтті, қазіргі келген күзіміз тек қана алтын болсын, бақытты болсын, жаттаған осындай күндер болсын, дастарханымыз мол болсын, аспанымыз ашық болсын, жүзге келіңіздер, бақыт беріңіз. Мен өткенде айтқан мына жалы Чапайда Медиана байтеректі ресторанда отырғанда кафеде Чапай объектіне келген деп 20 жыл болды. Бірінші нәрде турист жыл болды. Сонда үлкен мұғалімдер отырайтын алдымызда кең сайлап жатқан оқығанмын. Біз онда жап жас баламыз 22-23-24 жаңа оқып бітіп келген баламыз. Сонда бізге айтады ғой, бала сендердің жастарын бәрі алдар, біз пенсиялық қашан жетеміз дейді. Сонда сіз анда сіздің магазинге жіберіп қояды баяғы овощи яблочки деп алып келуге. Сонда енді сіздерге қашан пенсияға жетеміз, қашан соны айтып отырады. Соны қарап отырсам сол қазір келмейміз ойласам. Сол кезде сол кісілер 25, 56, 57 жастағы адамдар. Ойлары пенсиялық қашан шығамыз, қашан демаламыз. Бірақ мен ойласам олардың бокстерінің көрмегені қандай, бір көрмегені ол. Соғысты көрді, ашаршылықты көрді, соғыстан кейін көрді, қиыншылықтың бәрін көрді. Сонда қазір мен сіздерге қарап отырмын, жаңа мына қасым жан екеуміз қарап отырсақ, біздің мына ардагерлер аяқтарына кроссовка киіп, бұттарына шорт киіп, билеп, жүгіріп, секіріп жүр. Сонда қандай мына бақыттар қалай өтеді. Бұрынғы ана замандағы ардагерлер қандай еді, қазір қандай еді. Қазір бәріміз міне 87 жаңа айтып отырмыз, 70-ге келдік, 70-ні астық, 80-ге қалдық деп міне. Ол бақыттар қалай өтеді? Бұл кезде ол кісі десе ме, неше түрлі көрмейді. Ал енді біз мына қараймыз ашы. 80-ні біле бержан жолдасымыз адамымыз міне 80-ні астық жақында ғана керек жақында. Осындай берсе 28 мен бұл кісі 80 деп болады. Тұратыны ол мәкене астық көп ашылып отырған адам міне 80-ні астық. Мен өзім 74-ке келдім, ол бір жұмағым 74-те. Мына қараймыздар, мына кісілер 70-ке келді. Қалды сіздер де бәріңізге біле құдай салған 70-ін бәрімізге. Біздің жасымыз келсе де ешқашанда шәрлікке бағынбай жасымыз ұзақ болсын. Кішкене жанымыз десіп партиямен болатын екен.
Gavat Sertkırlı Kasım'da bir kandasınızı. Bizimize zor den sağlık, olsun emekliğe rahmet, zor olacak. Ana bizim bağlara rahmet, olsun emekliğe dastaktan. Жасын жасын қоса берсін осылай әр жыл жылда осы жерде келіп ойнап күліп отыр бір кәдемеңізде жасатырмыз сау болсын.